Шымкентте 17 қараша күні жол көлік оқиғасы орын алды. Төлеметов көшесіндегі бағдаршамда ВАЗ-21015 пен Toyota RAV 4 соқтығысқан. Оқиға салдарынан 3 адам зардап шеккен. ВАЗ жүргізушісі мен жолаушысы және Toyota жүргізушісі. Олар ауруханаға жатқызылды. Шымкентте 17 қарашада сағат 23:27-де 8-ші шағын аудандағы аулалардың бірінде шетелдік көлік өртенді. Audi 100 көлігінің салоны жанған. Оқиға орнына өрт сөндіру бөлімшелері келді. 23 сағат 35 минутта өрт толығымен сөндіріліп, автокөліктің кішкі салон бөлігі жанды. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаймыз. Шымкентте бірнеше ұрлық жасады деген күдіктілер ұсталды. Қаратау ауданына жергілікті тұрғын арызданған. Оның үйінен 250 мың теңге тұратын жылыту қазандығы жоғалып кеткен. Бұл дерек ұрлық бабы бойынша тіркелді. Полицейлер үш күдіктіні ұстады. Олардың бірі 27 жастағы Шымкент қаласының тұрғыны. Екеуі Түркістан облысының 31 және 29 жастағы тұрғындары. Тергеу барысында ұсталғандардың осыған ұқсас тағы 4 қылмысқа қатысы бар екені анықталды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкентте бір айда 35 мыңға жуық жол ережесін бұзу фактісі анықталды. Жол көлік оқиғаларының алдын алу және жол ережесін бұзушыларды анықтау мақсатында патрульдік полиция полкының қызметкерлері тәулік бойы қызмет атқаруда. Бір ай ішінде Шымкентте 34404 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, 1364 автокөлік айып тұрағына қойылған. Атап айтқанда, көлік құралын басқару кезінде ұялы телефонды пайдаланудың 1318 дерегі, қауіпсіздік белдігін тақпаудың 3136, көлікті мас күйінде басқару 179, көліктің әйнегін күңгірттеудің 859 дерегі тіркелген. Сайрам аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызбен жүгінді. Оның Ақбастау ауылының іргесіндегі шаруа қожалығынан көкпарға арналған жылқысын ұрлап кеткен. Сонымен қатар қойшы да жоғалып кеткен. Жылқының құны 20 миллион теңгені құрайды. Келесі күні полицейлер жылқыны Түлкібас ауданындағы мал базарынан тапты. Осы қылмыстық құқық жасаған тұлға, яғни Шымкент қаласының тұрғыны анықталып, қазіргі таңда жәбірленуші тарапқа аталған жылқы малы қолхаты арқылы қайтарылып, сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілді. Түркістан облысының полицейлері қолайсыз ауа райында адасып кеткен шопан мен қойларды тапты. Сауран полиция бөлімінің кезекші бөлімшесіне облыс орталығының тұрғыны арызданған. Ер адам Майдантал ауылынан 10-15 шақырым жердегі жайлауда жүрген шопан мен бір отар қойын таба алмағанын айтқан. Толассыз жауған жаңбыр мен тұман іздестіру жұмыстарын қиындатып, қала тұрғыны көмек сұрап полицияға жүгінген. Тәртіп сақшылары үсті-түссіз жоғалғандарды түн ортасына дейін іздеп, келесі күні жоғалған шопанды іздеуді жалғастырды. Бір күннен кейін тәртіп сақшылары жоғалған шопанды бір отар қойымен бірге тапты. Табылған мал аман-есен қайтарылды. Түркістандық полицейлер жоғалып кеткен ер адамды үйіне қайтарды. Түркістан қалалық полиция басқармасына жергілікті тұрғындардың бірінен хабарлама түскен. Оның жасы 80-ге таяп қалған, әкесі үйден шығып кетіп қайта оралмаған. Полицейлер жан-жақты іздестіру жұмыстарының арқасында жоғалған адамды тауып, туыстарына аман-есен тапсырды. Белгілі болғандай, ер адам осы уақыт бойы Шымкентте тұратын алыс туысының үйінде болған.